Баршаға сәлем достар. Әлемдік танымал жұлдыздар мен спортшылардың өмірінен қызықты ақпараттар беретін Хамид Official YouTube арнасы назарларыңызда. Бүгін бразилиялық жекпе-жек шебері жеңіл салмақта UFC-ден әлем чемпионы атанған Чарлиз Оливейра туралы ақпарат беретін боламыз. Достар, егерде араларыңызда YouTube-ты енді ғана бастап подписчик жинаудан қиналып жатқандар болса, біздің электронды почтаға немесе Telegram нөмірге жазсаңыздар болады. 140 мың жазылушысы бар Хамид Official YouTube арнасы шығармашылық тұрғыда дамуыңызға қолдау көрсетіп, YouTube-тан табыс табуыңызға қолдау білдіреді. Сонымен тақырыпқа оралсақ, Чарлиз Оливейра да Силва 1989 жылы 17 қазанда Бразилияның Сан-Паулу штаты Гуаружа қаласында өмірге келген. Ол тұратын ауданда кедейлер көп еді. Оливейраның отбасы да қарапайым күн кешеді. Әкесі фермада жұмыс істеп жұмыртқа сататын, ал анасы мектеп ауласын сыпыратын еді. Чарлиз ата-анасына көмектесу мақсатында жастайынан базарға шығып, сыр қосылған салат сатып, азын-аулақ ақша тауып жүреді. Қарапайым отбасында туылған жігіт жастайынан футболға қызығушылық танытады. Алайда 7 жасында дәрігерлер Чарлизге аяқтағы тобығында сүйек ревматизмі ауруы бар деп диагноз қояды. Онымен қоса жүрегінде шу бар, яғни жүректің соққыларының арасында дыбыс бар деп айтады. Чарлиздің анасы Озананың айтуынша сүйек ревматизмі ауруынан баласының барлық денесі қатты ауырып, біраз уақыт қиындық көрген. Дәрігерлер жас баланы енді жүре алмайды, мүгедектер арбасында отырады деп айтады. Бұл отбасы үшін ғана емес, балақай Чарлиз үшін де ауыр жағдай болатын. Алайда ата-анасы бұл сынаққа берілмей, балаларын 2 жыл ауруханада емдетеді. Сол уақыттарда анасы Озана баласының қасында болып, қолдау көрсетіп отырған. Күндіз мектепте аула сыпырса, кешкісін ауруханаға келіп, Чарлиздің төсегінің жанында таң атқанша қалғып ұйықтап отырған екен. Анасының төзімділігіне риза болған мектеп директоры Оливейраның ем-домына қаражат аударады. Осылайша 2 жыл ем алған Чарлиз мүгедектер арбасынан тұрып, қайта футбол ойнай алатындай сауығып кетеді. Олардың джиу-джитсудан жаттықтырушы Пауло есімді көршілері бар еді. Бір күні анасы Озанаға Пауло көршісі, балаларыңды джиу-джитсуға бер, спортпен шұғылдансын дейді. Қарапайым жұмыс жасайтын анасы көп ойланбай Чарлиз бен оның інісі Херместі жаттығу залына жібереді. Осылайша Чарлиз 12 жасында бразилиялық джиу-джитсумен айналыса бастайды. Паулоның шәкірттері республикалық турнирлерде жеңімпаз атанып, ары қарай кәсіби спортқа бет бұрғандар еді. Өкінішке орай 2 айдан кейін бапкері Паулоны белгісіз біреулер атып өлтіріп кетеді. Бұл жағдай Оливейра үшін ауыр болғанмен тез арада өзін тіктеп, жаттығуларын жалғастырады. 2 айдан кейін джиу-джитсудан өткен жергілікті чемпионатты жеңіп алады. Енді ғана бастаған спортшы үшін бұл алғашқы жетістік еді. Чарлиздің ата-анасы оның жеңісі туралы дәрігерлерге айтқанда, ақ халаттылар мүлдем сенбеген. Чарлиздің ауруханадан шыққанына көп болмады, ол қалай жеңіске жетті деген деп таңғалады. Ол келесі жекпе-жектерде қарсыластарын біртіндеп жеңіп өзін шыңдай бастайды. 16 жасында қара белбеу егер атанып тағы бір шыңды бағындырады. Әуесқой спорт мансабында Чарлиз барлық қарсыластарын жеңіп тастаған. Осылайша 2006 жылы жергілікті турнирлерде 16 медальға ие болған. Өкінішке орай Оливейра спортқа ерте қадам басқандықтан білім алуға деген мүмкіндік болмаған. Оның отбасылық жағдайда оған тура келмеген еді. 2007 жылы кәсіби жекпе-жекке ауысып, MMA жауынгері атанады. Сол уақытта спортшы Jungle Fight деп аталатын бразилиялық клубтың атынан төбелесуге шығады. 2008 жылы наурызда жартылай орта салмақтағы Predator FC турнирінде октагонға шығып, 3 қарсыласын кезекпен жеңіп тастап бәрін таңғалдырады. Оның бұл жеңісі туралы журналистер жарыса жаза бастайды. Сол жылы спортшы көптеген турнирлерде төбелесіп, жеңісті тізімін көбейтеді. Тіпті бразилиялық Macado Gold Team промоутерлік компаниясымен келісім шартқа отырып, спорттық мансабын дамыта бастайды. Оливейра өзінің отаны Бразилияда өткен жекпе-жектерде ешқандай қарсыластарынан жеңіліп көрмеген. Тіпті 2010 жылы бразилиялық ең мықты жауынгерлердің үштігіне енеді. Көпшілік оны Бронкс деп атап кеткен. Тіпті Бронкс лақабатымен жекпе-жектерге өнер көрсетеді. Ал бұлай аталу себебі Оливейра Бронкс деп аталатын спорт залында жаттыққан еді. Осылайша Бронкс 2010 жылы UFC-мен келісім шартқа отырып, әлемдік мықты жауынгерлермен төбелесуге мүмкіндік алады. Сол жылы UFC майданында дебют жасап, Дерин Элкинспен төбелесіп жеңіске жетеді. Ал оның шеберлігі осы кештің үздік приемы номинациясын жеңіп алуға ықпал етеді. Оның артынша Эфрайн Эскудероны ойсырата жеңіп тағы да үздік прием егері атанады. Өкінішке орай сол жылы Джим Миллер есімді жауынгермен октагонға шығып, алғашқы жеңілістің дәмін татады.
Ал 2011 жылы американдық Ник Ленспен октагонға шығып қылқындырып тастайды. Алайда тіземен тепкен үшін бұл жекпе-жек өтпеді деп есептеледі. Сол жылы Дональд Серронимен төбелесіп бірінші раундтың өзінде нокаутпен жеңіліп қалады. Бұл жеңілістің артынша қайта жаттығулар жасап, жіберген қателіктерін түзеуге кіріседі. Осылайша 2012 жылы Эрик Уайзлимен төбелесіп жеңіске қол жеткізеді. Спортшы осы кештің үздік приемы номинациясына және қосымша бонусты қаражатқа ие болады. Әрмен қарай Джонатан Брукинсті анаконда тәсілмен жеңіп қомақты табыс табады. Алайда Кап Свенсон және Фрэнки Эдгардан төрешілер шешіммен жеңіліске ұшырайды. 2014 жылы жапониялық Хатсу Хьокида анаконда әдісімен, ал Джереми Стивенсті төрешілердің шешіммен жеңіп кетеді. Спортшы тек октагонға шығып қана қоймай, жеке өміріне де көңіл бөледі. Яғни 2014 жылы өзінің ғашығы Талита Роберто Перейраға үйленеді. 2015 жылы бұрынғы қарсыласы Ник Ленспен қайта реванш өткізеді және мойнынан қылқындырып жерге құлатқан. Қарсыласы тырп ете алмай, ақыры соңында жеңіліс табады. Осылайша Оливейра келесі жеңісін тойлайды. 3 айдан кейін UFC-дегі ең мықты жауынгерлердің бірі Макс Холлоуэйге қарсы жекпе-жек өткізеді. Екі спортшы да бірнеше раунд бойы лайықты қарсылық көрсетеді. Алайда Макстың соққыларынан кейін Оливейра жарақат алып жеңіліске ұшырайды. Спортшының әр жеңілістен кейін көңіл күйі түскенімен бар ашуын жаттығу залына барып шығарады. Оның қарсыластарының айтуынша Чарльз ауыр соққы алудан қорқады және өзі де лайықты қорғана алмайды. Бұл сөздер спортшыға ауыр тимеді. Керісінше қателіктерін түзетуге көмектеседі. Оливейра жарақаты ауыр болмағандықтан жаттығуларын қайта жалғастырды және жыл соңында Майлз Джуриді қылқындыру әдісімен жеңіп тастайды. Осы жекпе-жек кешінде Чарльз тікелей эфир арқылы Конор Макгрегорды жекпе-жекке шақырады. Себебі бір апта алдын Конор бразилиялық қарсыласын 13 секундта нокаутқа жіберген еді. Чарльз өзінің жерлесінің жеңіліп қалғанына шыдай алмай Конорды октагонға шақырғанымен бұл кездесу орын алмады. Спортшының салмағы әрқашанда кедергі тудырып отыратын. Бронкс кейде жеңіл салмақта октагонға шықса, кейде жартылай орта салмаққа ауысып кететін еді. Осындай кедергілердің арқасында Энтони Петтиспен өткізген жекпе-жегінде жеңіліп қалады. Энтони Чарльзді қылқындырып, ешқандай мүмкіндік бермей жеңіп тастайды. Өкінішке орай келесі жекпе-жекте бұл қателік қайталанады. Қарсыласы Рикардо Ламаста Оливейраны қылқындырып жеңіске жетеді. Осы екі жеңіліске де спортшының өзі кінәлі. Ол партерге салмақшы болғанымен, қарсыластары оның бұл әдісті ұтымды пайдалана білді. Екі жеңілістен сабақ алған спортшы жаттығу залынан шықпады. Қателіктерін қайталамау мақсатында түрлі әдіс-тәсілдер меңгеруге кірісіп кетеді. 2017 жылы американдық Уилл Брукспен жекпе-жек күнін белгілейді. Оның қарсыласы соққы беруден мықты еді. Оливейра оның соққыларына қарсы тұрғысы келмеді және бірінші раундтың өзінде Бруксты қылқындырып тастайды. Бұл жеңіс осы кештің үздік жекпе-жегі деп бағаланады. Көп ұзамай Пол Фелдер есімді жауынгермен төбелесуге дайындығын бастап кетеді, ал жекпе-жектің бірінші раундында қарсыласын тейкдаунға салады. Бірнеше рет қылқындыруға әрекет қылады. Көрермендер Оливейраның бұл әдістерін көріп жеңіп тастайды деп 100% сенім артады. Алайда екінші раундта қарсыласы Фелдер Чарльзді құлатып алып тоқтамай бетіне ауыр соққылар береді. Төреші жекпе-жекті тоқтатады. Оливейраның келесі жеңілісінен көңіл күй түсіп кетеді. Көпшілік сыншылар UFC жауынгері Чарльзді бұл жеңілісін қатты сынға алады. Оны соққы қалдай алмайтын, тіпті қарсыласқа төтеп беретін күші жоқ деп атады. 2017 жылы Чарльздің тұңғыш перзенті, яғни Тайла Оливейра есімді қызы өмірге келеді. Бұл жауынгер үшін үлкен қолдау бола білді. Бұл қуаныштан Оливейра күш-қуатпен шабыт алып UFC алаңына қайта оралады. 2018 жылы Чикагода өткен жекпе-жек кешінде қарсыласы Клей Гвиданы бірінші раундтың өзінде қылқындырып тастайды. Осы кештің соңында Оливейра UFC ұжымына келесі жекпе-жекті Бразилияның Сан-Паулу штатында өткізуді өтінеді. Спортшының өтініші қабылданып, 2018 жылдың қыркүйек айында жекпе-жек кеші Сан-Паулуда өтеді. Бұл жолы Оливейра Кристос Диагоз есімді американдық жауынгермен октагонға шығады. Бастапқыда қарсыласын тейкдаунға салса, оның артынша қылқындырып тастап жеңіске жетті. Спортшы әрбір жекпе-жектен $200,000 дейін табыс тауып отырады. Келесі қарсыласы Джим Миллер де осал емес еді. Екеуі 8 жыл алдын төбелескенде Миллер жеңіске жеткен болатын. Бұл жолы Оливейра қарсыласына мүмкіндік бермеді және 2 минуттың ішінде қылқындыру әдісімен жеңіске жетеді. 2019 жылы келесі жекпе-жек жеңіл салмақта Дэвид Теймурға қарсы өтеді. Дэвид өте шапшаң еді, тіпті Чарльзға жылдам соққылар беріп бір құлатып алады. Ал Чарльз шынтағымен соққы беріп Дэвидке жауап қайтарады. Қызықты жекпе-жек кешінде Чарльз қарсыласын құлатып алып, тағы да мойнына қылқындырып өлтіре жаздайды. Дэвид жеңіліп қалады, ал Чарльз жеңіске жетеді және кештің үздік жекпе-жек атанып қомақты табыс табады.
Сол жылы ескі қарсыласы Ник Ленспен 3-ші рет октагонға шығады. Оливейра алаңда керемет шеберлік көрсетеді, тіпті секіріп тұрып Никтің бетінен бірнеше рет тебеді. Осылайша қарсыласын құлатып алып, тоқтамай соққылар береді. Оливейра жеңіске жеткеннен соң UFC көрермендері оған жанкүйерлік таныта бастайды. Ал келесі жекпе-жек тағы да Оливейраның туған жері Бразилияның Сан-Паулу штатында өтеді. Бұл жолы Джаред Гордонды жеңіп, ең танымал жауынгерлердің ішінде 13-ші орынға жайғасады. Ал 2020 жылы Кевин Лиді 3-ші раундта қылқындырып тастайды. Кевин жеңілсе де Чарльзге қайта ұмтылады, төреші оны тоқтатады. Ал кейбіреулер жеңілсе де қайта ұмтылған Кевинге мысқылдап күледі. Бұл жеңістен Оливейра $200,000 астам табыс табады. 2020 жылы желтоқсан айында UFC-дің ең мықты жауынгерлерінің бірі Тони Фергюсон мен Чарльз Оливейраның жекпе-жегі Лас-Вегас қаласында өтеді. Көпшілік Тониға жанкүйерлік ететін, себебі Хабибтің ең мықты қарсыласы бұл Тони Фергюсон ғана деп болжам жасалған еді. Алайда бұл жорамалдар жоққа шықты. Бронкс лақап атын жамылған Чарльз Оливейра қарсыласы Тониді әр раундта тейкдаун арқылы құлатып отырады. Тіпті 3-ші раундта аяғымен қылқындырып, сол қолын қайрады. Тони жеңілісі келмеді, намысын тапталғанын қаламады. Сондықтан болар қолын көтермеді, ал төреші жекпе-жекті тоқтатып жеңісті Оливейраға береді. Егер төреші тоқтатпағанда Тони тұншығып қалу әбден мүмкін еді. Ешкім бұл жеңісті күтпеді. Барлығы Чарльздің жеңісіне таң қалды және шапалақпен зор қошемет көрсетеді. Осы жекпе-жектен Оливейра $475,000 қаламақы алады. 2021 жылы Хабибтен кейін жеңіл салмақтағы UFC белбеуін қолға кіріту үшін Чарльз Оливейра Майкл Чендлерге қарсы октагонға шығады. Бастапқыда Оливейра қарсыласын тейкдаунға салып құлатады, алайда өзі қылқынып қала жаздайды. Екінші раундта Чарльз шапшаң қимылда Майклды қуалап жүріп ұрады. Осы бір соққылардың арқасында қарсыласы жерге құлайды, ал Бронкс кезекті соққыларын беріп ойсыратып тастайды. Осылайша көптен күткен UFC-дің чемпиондық белбеуін салтанатты түрде иеленеді. Ешкім күтпеген жағдай әрине. Бұл жетістікке жетуге Оливейра өте көп жылдар еңбек етті. Жеңілістерге ұшырап, мықтылармен жаға жыртысты. UFC президенті Дана Уайт Чарльзге белбеуді таққан сәтте Оливейра жылап жібереді. Ал көрермендер ысқырып қол шапалақтап қолдау көрсетеді. Спортшы чемпиондық белбеуден бөлек $500,000 қаламақыға ие болады. Ол туған жері Сан-Паулуға келген сәтте бүкіл қаланың тұрғындары оны қошеметпен күтіп алады. Бразилия үкіметі спортшыға жан-жақты қолдау көрсете бастайды. Ал Бронкс жергілікті елді мекендерде жастардың джиу-джитсумен тегін айналысу үшін жаңа спорт залдар ашады. 2021 жылдың желтоқсан айында чемпиондық титулын сақтап қалу үшін Дастин Поремен жекпе-жекке шығуға тура келген. Бастапқыда Дастин Чарльзді бір рет нокдаунға түсіреді. Ал келесі раундтарда Оливейра басымдырақ болады. Тіпті 3-ші раундтың өзінде Дастинді қылқындыру әдісімен жеңіп тастайды. Осылайша Чарльз Оливейра чемпиондық титулын лайықты қорғап қалады және $500,000 қаламақыға ие болады. 2022 жылдың мамыр айында Чарльз Оливейра UFC-дің ең мықты жауынгері, чемпиондыққа үміткер Джастин Гайджимен жекпе-жек өткізуге келіседі. Алайда салмақ өлшеу рәсімінде 200 грамм артық салмақ пайда болып, чемпиондық титулын алып қояды. Бұл Оливейраны уайымдатпады, ол төбелеске толыққанды дайын болып шығады және бірінші раундтың өзінде Гейджиді құлатып алып тұншықтырып жеңіске жетеді. Бұл жеңістен Чарльз $1,200,000 табыс табады. Көрермендер Оливейраның бұл ерлігіне риза болып, өз алғыстарын айтады. Алайда UFC-дің чемпиондық титулы әлі күнге дейін бос болып тұр. Алдағы уақытта чемпиондыққа талас қызу болатын секілді. Чарльз Оливейраның жалпы табысы $5 миллион құрайды. Спортшы жекпе-жектен бөлек жарнамалардан табыс табады. Атап айтсақ, MHP компаниясының протеин өнімдері, TG Power көлік запчастары, Life Strong энергетикалық сусындарын, Беткомбат спорттық веб-сайтын және бірнеше брендтік киімдер дүкенінің жарнамасына түскен. Спортшы бос уақытында отбасымен қыдырады, ат жегілген арбада қыдырғанды ұнатады, кейде атпен шабады, ал кейде жалғыз өзі балық аулауға барады. Ол өзі туылып өскен Гуаруша қаласында отбасымен тұрады. Осы қалада спортшының зәулім үйі, ал гаражында Porsche, Volkswagen, Ferrari, Mercedes және Honda компаниясының бірнеше мотоциклдері бар. Сонымен қатар қымбат жылқылар мен иттерді сатып алған. Қаншама байлық жинаса да туған өлкесін тастап кетпейтінін, керісінше көмек көрсеткісі келетінін айтқан. Бронкс қайырымдылық жұмыстарымен де айналысып, өзі туып өскен Гуаруша қаласындағы мұқтаж жандарға азық-түлік таратуды әдетке айналдырған. Ал жастарды спортқа баулу мақсатында түрлі жобаларды қолдауға барынша атсалысады.
Мінекей достар, жастайынан мүгедектер арбасына танылса да, тағдырдың дегеніне берілмей күресіп, өз мақсатына жетіп, әлемдік чемпион атанған Чарлиз Оливейраның нағыз азамат десек болады. Ол науқас болған кезде күні-түні ұйықтамай жанында болған, балам жазылып кетеді деп үміт артқан анасының сенімі ақталды. Ал қайтыс болып кеткен жаттықтырушысы Паулоның еңбектері жемісін берді. Шәкірті чемпион атанды. Мұның бәрі еңбек, мұның бәрі адам бойындағы күш-жігердің арқасы. Бронкс лақабы атымен танылған Чарлиз Оливейраның өмір жолы бразилиялық көпшілік жастарға үлгі бола білді. Оған еліктеп қаншама жастар спортқа бет бұрды. Қаншама кедей отбасылар аштықтан зардап шекпеді. Мүгедек жігіттің әлемдік чемпион болуы миллиондаған көрермендерге үлгі болсын дейміз. Айтпақшы, осы жылдың қазан айында Чарлиз Оливейра Хабибтің жерлесі Ислам Махачевпен жекпе-жек өткізейін деп отыр. Байқасақ, екеуі де мықты қарсылас. Кімнің жеңетіні белгісіз. Қалай ойлайсыздар? Оливейра Махачевті жеңе ала ма? Өз ойларыңызды комментарийға жазып кетсеңіздер болады. Достар, қазақша контенттерімізге қолдау көрсетіп отырған әрқайсыңызға ерекше ықылас білдіреміз. Алдағы уақытта қандай танымал жұлдыздар туралы ақпарат күтесіз? Төмендегі комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Бұл әлемдік кино жұлдыздары мен спортшылардың өмірінен ақпарат беретін Хамид Official YouTube арнасы. Ақпаратты дайындаған Хамид, мәтінді оқыған Берік Сабыр. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар достар.